Павлодар облысында да тасқыннан зардап шеккен тұрғындарға жаңа баспаналар салынып жатыр. Ақтоғай ауданы Жалаулы ауылында 5 үй тұруға жарамсыз деп танылған. Сондай-ақ 120 отбасының дүние мүлкі бүлініпті. Бүгін облыс әкімі құрылыс жұмыстарымен танысты. Бір ерекшелігі үйлердің төбесі бәрі өте биік, қабырғалары бәрі жылыту материалдармен қапталған. Сондықтан үй жалпы жылы, жайлы болады деп сенемін. Осы үйлерді бұйыртса, біз маусым айының аяғына қарай, немесе шілде айының басында толықтай аяқтап тұрғындарға тапсырамыз. Өңірде төтенше жағдай жарияланған сәттен бастап тәуелсіз комиссия құрылып, тасқыннан келген залалды бағалау жұмыстары жүргізілді. Қарғын судың кесірінен аймақтың бірнеше ауданында баспаналар жарамсыз болып қалды. Мәселен, Ақтоғай ауданы Жалаулы ауылында апатты деп танылған 5 үйдің орнына су жаңа баспаналар салынып жатыр. Сондай-ақ табиғи апаттан зардап шеккен 125 отбасыға демеушілер есебінен өтемақы және 100 айлық есептік көрсеткіш көлемінде әлеуметтік төлем жасалған. Судан зардап шеккен семьяның біреуіміз, жанұям бір жолдасының екі бөлмелі үйінде тұрып жатырмыз. Екі бала жолдасы екеуміз, төрт адам. Үй салынып жатыр, ризамыз. Көңілімізден шығып жатыр бәрі түгілі. Рахмат барлықтарына да. Өз атынан, жанұямның атынан, тағы да менен басқа тағы төрт семьяға салынып жатыр. Олардың атынан да айта аламын көп-көп рахмет деп. Келіп көріп жатамыз. Істеп жатып, түгел дұрыс істелініп отыр.